Ғасырлар бұрын Маңғыстау өлкесінде салынған мешіттер мен медреселердің көп бөлігі біздің дәуірімізге жеткен жоқ. Тәуелсіздік таң атқан тұста ғана жолымыз бүтінделіп, көнергеніміз жаңарды. Маңғыстау облысының әр аймағында Бейнеу, Сүйінқара, Мұхамедин Шайхыұлы, Шетпе, Сайөтпес сынды ірі мешіттер салынды. Каспийдің жағасында бой көтерген осындай құлшылық үйлерінің бірі Маңғыстау облыстық орталық мешіті. Мешіт заман үлгісіне сай өте тамаша, бүкіл жан-жақты барлық мәселесі қарастырып салынған. Бұл жерде имамның қабылдау бөлмесі, наиб имамдар отыратын бөлме, сонымен бірге кітапханамыз бар, үш сынып бар, арнайы жаңағы басқа да қосалқы бөлшектерге арналған бөлмелеріміз бар. Былай жатқан кезде мешіттің ішіндегі бүкіл мүмкіншілікке сәйкес бөлмелер қарастырылған. Бұл мешіттің тағы да бір ерекшелігі, әйелдерге кіретін зал, әйелдердің намаз оқитын жеріне арнайы есік ашылған. Олар үлкен негізгі қақпадан кірмейді мешіттің ішіне. Олар мешіттің артынан арнайы ашылған есік бар, міне содан өздерінің әйелдердің залына кіреді. Мешіттің ішінде неке сарайы да орын алған, ортасында өзінің бір стилі бар, балконы бар, ортаға кірген кездегі жаңағы шаңырақ іспеттес болып жасалған балконы бар. Былай жатқан кездегі мешіт өзіндік бір әдемі сәулет өнерімен салынған көрікті мешіт деп біз ауыз толтырып айтамыз. Мешіт мекені. Маңғыстау облысының орталық мешіті Ақтау қаласындағы 26-шы мөлтек ауданда орналасқан. 2 гектар жерді алып жатқан Алла үйі Ақтаудың орталығынан тұрғызылды. Ол Каспийдің жағалауына жақын жерде 11-ші, 12-ші және 27-ші мөлтек аудандардың қиылысынан менмұндалап көрінеді. Мешітке жақын маңда облыстық перзентхана және аурухана қалашығы бар. Әсем бір орталық деп айтсақ болады. Ол енді қаламыздың ортасында орналасқан бір мешіт. Мешітімізге келуші қонақтар бар, басшылар бар, үлкен мысалы елбасы келіп жатса да, министрлер келіп жатса да, бірінші мешітке қалаға кірген кезде көретін бірден бір көрікті ғимараттың бірі бұл Алланың үйі мешіт болып саналады. Мешіт имамы. Маңғыстау орталық мешітінің бас имамы әрі Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының осы өңір бойынша өкілі Смайыл Сүйерқұлұлы есімді азамат. Түркиядағы Бурса қаласында дін университетін тәмамдаған білікті маман. Ислам тарихы, ислам әдебі атты еңбектердің авторы ретінде танылған Смайыл бауырымыз бұдан бұрында еліміздің белді діни мекемелерінде лауазымды қызметтер атқарды. Алматы қаласы Тастақ мешітінің наиб имамы, Батыс Қазақстан облысының өкіл имамы, Орал медресесінің директоры, сондай-ақ Қазақстан мұсылмандары діни басқармасында діни оқу-ағарту бөлімінің меңгерушісі қызметтерін атқарды. Бас имам ретінде мен бас имаммын, және де менің 4 орынбасарым бар, олар енді наиб имам. Біз енді көп наиб имам болудың себебі қалада бар жоқ 2 мешіт бар. 2 мешіт болғаннан кейін имамдардың сұранысы көп болады. Мысалы, жиналысқа қатысу керек болады, үгіт насихат жұмысы болады, абақтағылармен жұмыс болады, жастармен жұмыс болады, басқа да діни рәсімдер бар, мешіттегі сауатасы курсы, мешітке келушілердің сұрақтарына жауап беру. Міне осындай шара көп болғандықтан имамдардың жетіспеушілігі туындайды. Сол себепті біздер әдейілеп арнайы 4 наиб имам ұстаймыз. Себебі бізде басқа мешіт жоқ. 2 мешіт бар қала бойынша. 2 әйел ұстазымыз бар, 1 ер ұстазымыз бар. Жағы 3 мешіттің күзетшісі бар, сонымен қатар мешіттің өзінің арнайы есепшісі бар, және де осы зекет бөліміне қарайтын іс басқарушы дейміз, соның барлығы осы мешітте арнайы қызмет жасайды. Сонымен бірге мешітіміздің таза болуы үшін арнайы 2 тазалықшы ұстаймыз. Олар күнделікті мешітті тазалауменен міндеттеледі. Мешіт тарихы. Кеңес одағы кезінде Ақтау қаласында мешіт болмаған. 1990 жылдары қала бойынша ең алғашқы мешіт іске қосылды. 10 жыл бойы мұндағы мұсылмандар сол мешітте құлшылықтарын өтеп жүрді. Иман жолын таңдаған тұрғындардың саны көбейген тұста қалаға тағы да бір құлшылық үйінің қажеттігі айқын көрініп тұрды. 2003 айдың 14 күні сағат 10-да Маңғыстау мешіті Ақтау Бекет ата мешіті ашылды. Содан бері мұсылмандар сонда келгенімізде бір 10 адам, 10 шал, 20 шал еді. Жылдан жылға көбейді. Енді осы күндер жұма күнінің өзі 3000-ден көп адам келеді. Басқа күндерде де 500, 300, 500 намаздың бәрінде бар.
басқасында болған демеуші болып жүрген біздің облыс әкімі Ләззат Қиылып, рахмет айтамыз. Одан кейін марқұм болып кеткен Әбіш Кекілбаев, оған да рахметімізді айтамыз, жатқан жері жайлы болсын. Сосын енді көп мекемелер атсалысып, мына құрылыста материал тас дегендегі сол жердегі мекеменің несінің аты Айсен Қазақстан деген. Басшысы Серік Сұлтанов деген мырза болды. Ол кісілерге де рахметімізді айтамыз. Мешіт сәулеті. Айрықша сәулет түрімен салынған Маңғыстау облыстық мешіті Ақтау қаласының мақтанышы іспеттес. Құрылысы 2002 жылдың 1990-ында аяқталған мешіттің жалпы аумағы 2810 шаршы метрге тең. Бас мұнарасының биіктігі 50 метр, ал алтын түсті алып күмбездері мешіттің сыртқы көрінісіне әр беріп тұр. Мұнда 2000 адам бір мезгілде намаз оқи алады. Неке қию бөлмесі, мәжіліс залы, кітапхана және өзге де бірнеше бөлмелер қарқынды жұмыс істеп тұр. Үлкен намаз бөлмесінің орталығында михраб, оның төбесінде күмбез орнатылған. Михрабтың жанында имамдар шығып уағыз айтатын мінбер қойылған. Екінші қабатында кіші намаз залы бар. Ол да михрабқа бағытталып, үстінде 4 кіші күмбездер орнатылған. Әйелдер залының да 2 кіші күмбезі мен михрабы бар. Еденге өрнектермен әшекейлендірілген жайнамаз кілемдер төселген. Ғибадат үйіне кіретін негізгі есіктер жаңғақ ағашынан ойып жасалыпты. Мешіт қабырғалары исламның діни сәулет өнеріне сәйкес әрленген. Имарат аумағына тас төселіп, көгалдандырылған. Қазір қаладағы жасыл боп бір кішігірім бау боп тұрған жердің бірі осы мешіт ауласы. Өйткені мешіттің екі кірген кездегі алдыңғы оң және сол қапталының барлығында жеміс-жидектер егілген. Және де қазір енді 3 жыл болды мешіттің бүкіл айналасына осы ағаштарды, жемістерді егіп біздер абаттандырып келеміз. Арнайы осы мешіт ауласындағы ағаштарды жаз бойы күтетін, оның уақытысымен суғаратын, оны баптайтын арнайы бағбан бар. Қараусыз қалған жағдайда мешіттің жағы ауласындағы ағаштардың қурап кету ықтималы жоғары. Мысал айтайық, мысалы шығыста, яки болмаса оңтүстік, солтүстікте ағашты бітіп еге салсаңыз, ол суды да қажет етпестен өз шыға береді. Ал бұл жерде су қажет етеді. Себебі географиялық жағдайдың ерекшелігіне байланысты. Сондықтан да үлкен күтім керек. Сол күтімнің нәтижесінде қазір 2 гектар аумағында болған мешітіміздің ауласы жасылданып, әдемі болып келген адамға бір жақсы бір адамның демалатындай, кірген кезде бір көлеңкелі, мешіттің ауласы кең, сондай бір адамның жанын жадырататындай бір кішігірім бауымызды қалыптасып келеді. Мешіттегі құлшылықтар. Мешіттің қызметі өте көп. Бұл жаңағы есіктен кіріп келген адам жақ Құран оқыту болсын, діни сұрақтарына жауаптар болсын, мысалы көбінесе жаңа неке мәселесінде, немесе жаңағы жерлеу рәсімдері мәселесі бойынша, отбасылық құндылықтар мәселесі, немесе жаңағы діни сауат ашу курстары болсын. Мешіттің халыққа ұсынар қызметі өте көп. Соның ішінде мысалы қазіргі таңда жаңағы оқу бөлімі дейміз ғой, мына жаз мезгілінде мектеп жасындағы балдарға осында сауат ашу курсы болып жатыр бір ай мерзімінде. Қазір жамағат артып жатыр, әсіресе жастар көбіне мына біз қатарлы 70 пен 60-тың арасындағы адамдар да бар, бірақ онсыз емес те енді жастар жағы көбіне. Қазір мешітке сыймай кетіп жатыр мына көп жамағат жақсы жиналып жатыр. Осында тағы да мешіттер бар. Онда да үлкейтіліп жатыр мешіттер. Қазір жамағаттың саны көп екен сайын сондай іс-әрекеттер жүріп жатыр. Мешіттегі дәрістер. Маңғыстау орталық мешіті діни басқарма тарапынан белгіленген дін дәрістерін бүкіл облыс аймағындағы өзге мешіттерге жеткізіп отырады. Ал бас мешітке келер болсақ, мұнда иман сабақтары үзілмейді.
еңбектеген баладан еңкейген қарияға дейінгі аралықтағы тұрғындар келіп, аптасына 6 күн бойы білімдерін жетілдіреді. Олдардың дәрісханалары бөлек, қыздардыкі бөлек. Дін сабақтары түгелімен арнайы сараптаулардан өткен оқулықтар бойынша ханафи мазхабы негізінде жүргізіледі. Мешітте ілім алып отырмыз, Аллаға шүкір. Ахмет деген ұстазымыз бар, Түркиядан келген. Содан сабақ алып жатырмыз, Құранға түстік, Аллаға шүкір. Тәжвид ережелерімен Құранды үйретіп жатыр. Аллаға шүкір осы. Қазіргі таңда Құран оқып үйреніп жүрміз. Құран жайлы сұрақтар болса, ұстаздар кей кездері өзінің несімен, жұмыстарымен болмай қалса, келіп Құранға түсіп кеткен бауырларымыз сол сүрелерді, аяттарды біреу-біреуін тексеріп отырады. Ал енді біз қазіргі таңда қоғаммен тек қана осы руханият жағынан емес, біз қоғаммен әртүрлі жағынан да байланыс құрудамыз. Мысал үшін айтып қарасақ, қазіргі таңда әлеуметтік тұрмыс тіршілігі төмен мүжәлсіз отбасылардың жағдайлары өте мүшкіл. Қазіргі таңда мешіт сол жақтарға да бас мүфтидің бастамасымен етене араласып отырған нәрсе, тіпті үйлеріне дейін азық-түлікпенен, киім-кешекпенен қайырымды жандары бар, осы мешіттің жанашыр жамағаттары бар. Сол кісілердің септігімен әйтеуір сондай бір игі шаралар атқарып, қоғаммен тығыз байланыстамыз. Сондай-ақ, мешіттің ауласында Ақтау қайырымдылық мекемесі атты екі қабатты ғимарат орналасқан. Қайырымдылық мекемесінде 50 балаға арналған жатын орын, ас су қарастырылған. Балалар осында жатып оқиды. Күндіз мемлекеттік орта мектепке барып келсе, тәуліктің екінші бөлігінде иман дәрістеріне қатысады. Бұл мекеменің ашылуындағы мақсат жағдайы төмен отбасылардан шыққан балаларға қолдау көрсету. Ал жаз айларында ол ғимарат сауат ашу курсы үшін пайдаланылады. Алхамдулиллахи Роббил аламин. Немерелерімді әкеліп жүрім, өзім бірге келіп алып кетем, өзім де оқиым. Ұстаздар, енді менің бір алғыс айтқым келіп отыр осы Исмаил балама. Өйткені осы ақысыз, осындай сауат ашу курсын ашып, балдарға каникулда әрі Құранымызды, дінімізді үйренеді. Өте жақсы, балдар ырза болып келеді. Рахмет, сау болсын Исмаил балама да осы. Елбасымызға да осылай рұқсат етіп қойған дінімізде, тілімізде үйренуге. Ислам неше парыз бар? Бес. Алты арқаның болды. Біріншісі оның калима шахадат айту, екіншісі намаз оқу, үшіншісі ораза ұстау, бесіншісі қажылыққа бару. Мен 2011-ден бері сабақ беріп жатырмын. 2011-ден бері 5 жыл болды. 2011 мен 2017-ні салыстырған кезінде бізде 2011-де келіп жатқан намазхан қыздар аз еді. Енді 2017-ні салыстырып қарайтын болсаңыз, қыздардың саны, шәкірттердің саны өте асты, яғни көбейді десек болады. Қыздарды тігін сабағынан аптасына бір рет, айына екі рет деген сияқты және тәтті пісіру, торттарды, әртүрлі торттың түрлерін үйретіп, қыздарға тігіннен болсын, спорттық шаралар өтеді түрлі. Бір ғана емес, айына міндетті түрде қайырымдық шаралар, әртүрлі жаңағы жетім жесірлерге, мүгедектердің үйіне, жетім балаларға бірге жамағат болып, бірге барып қайтамыз. Ол сауат ашу курсынан басқа да дәстүрлі дінді насихаттау барысында біздің жаңағы ұмыт болып кеткен дініміздің ішіндегі жаңағы дәстүрді нығайту, қайтадан орнату мақсатында мақал мәтелдер жарысы, және де қазақтың келін мен ене деген тақырыптарда сұхбаттар болады. Келін мен ене деген қыздардың ортасында, шәкірттердің ортасында сайыстар болады деген сияқты жастарды қазақи дәстүрлі дінге насихаттау барысында сабақтар өтеді. Облыс бойынша осындай 31 мешіт бар. Олардың 29-ы Маңғыстаудың әр өңірінде болса, 2 мешіт Ақтаудың өзінде жұмыс істеп тұр. Бағдарламамызға арқау болған Маңғыстау орталық мешітінің тыныс-тіршілігі міне осындай. Бұл орайда күндемей, түндемей бар уақытын сарп етіп жүрген дін қызметкерлерінің ерен еңбегін атап өтуіміз керек. Алла Тағала олардың істеріне береке берсін. Елімізде осындай иман ошақтарының саны арта берген. Thank you.